10 мыңда Кобальттың техникалық қызметі қанша тұрады? Сервистік жұмысқа не кіреді? Осы және басқа да сұрақтарға жауап берем. Ассалаум алейкум баршаға, Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Мен өз трекерімді де екінші ТО-ға кіргіздім. Алайда бүгінгі видеоның хедлайнері Қазақстанда ең көп сатылатын модель Chevrolet Cobalt. Алматыдағы Сүйінбай даңғылында орналасқан Chevrolet орталығында жаңа көліктер, бөлшектер, аксессуарлар сатылады. Сервистік орталықта осы жерде. Кезекті ТО-дан өту үшін алдын ала жазылу керек. Ол үшін 7810 нөмірі бар. Сервистік кітапшан тапсырам, кілтті де. Екінші рет техникалық қызмет көрсетілгенде 1 сағат күтуге тура келеді. Алайда бұл уақыт білінбей өтеді. Chevrolet орталығында жайлы кафе ашылды. Ыстық эспрессо немесе капучино алып, панорамалы терезеден жұмыс барысын тамашалауға болады. Бөбектер балалар алаңында ойнап, уақыт өткізеді. Сервиске келетін барлық клиенттерге кофе немесе шай тегін. Ал егер телефонның қуаты бітіп бара жатса, USB Type-A бар. Chevrolet компаниясының уәкілетті дилері автомобильдің агрегатына, шанақтық детальдарына және тораптарына 3 жыл немесе 100 мың шақырым гарантия береді. Жалпы ресми сервиске келу не үшін маңызды? Біріншіден, автомобиль гарантиядан ұшпайды. Екіншіден, оригиналды бөлшектер қолданылады. Үшіншіден, бұл жерде білікті мамандар жұмыс істейді. Төртіншіден, ең маңыздысы, автомобильдің катализаторын біреу жылып сатып береді деп қорықпайсың. Мастер Аспаның профилактикасын өткізіп, техникалық сұйықтық, дөңгелек қысымын тексеріп, компьютерлік диагностика жасайды. Артынша капоттың астын тазартып, ауа фильтрін, салон фильтрін ауыстырып, ескі майды ағызады. Зауыт өндіруші GM-нің оригиналды Dexus майын құюға кеңес береді. Оның альтернативасы Castrol 5V30. Ең бір қызықты сәт, 10 мың шақырым жүрген Chevrolet Cobalt-тың екінші техникалық қызметі 38503 теңге болды. Қабылдаңыз. That's all. Техникалық қызмет көрсетілген соң атқарылған жұмыстың актісіне қол қойылып, кілтпен сервистік кітапша қайтарылады. Бүгінгі шығарылым автомобиль сервис туралы болды. Көлігіңіз сырқаттанбай ұзақ жүрсін десеңіз, майын уақытылы ауыстырып, техникалық тексерістен регламент бойынша өтіңіз. Келесі көріскенше, аман сау болайық.